сәлеметсіздерме. Бүгінгі тақырыбымыз бухгалтерлік есеп пәні мен әдістері. Кез келген ғылым сияқты, бухгалтерлік есептің де өзіндік пәні мен әдістері бар. Сондай-ақ оны құру принциптері де бар. Бухгалтерлік есепті ғылыми зерттеу, бұл ғылыми әдістерді қолдана отырып, объектіні мақсатты түрде зерттеу процесі. Объект бұл зерттеусінің танымдық іс-әрекеті бағытталған, ал тақырып дәл зерттеледі. Бухгалтерлік есептің пәні немесе заты неге жүргізіледі? Бұл кәсіпорынның құралдары болып саналады. Кәсіпорынның құралдары және олардың құрал көздері. Кәсіпорынның құралдары бұл оның қызметі барысында құрылған немесе табыс табуға мүмкіндік беретін ресурстары. Мысалға, бізде кассамыздағы ақша қаражаттары, банктегі ақша қаражаттары бұл біздің құралдар. Яғни олар бізге табыс табуға мүмкіндік береді. Немесе біздің қоймамыздағы тауарлар, дайын өнімдер, материалдар бұл біздің қызмет барысында сатып алынған жабдықтаушылардан да, бірақ болашақта табыс табуға мүмкіндік беретін ресурстары. Мысалға алатын болсақ, тағы да негізгі құралдар, яғни біз көлік сатып алған болсақ, жиһаз сатып алған, компьютерлер жұмыс істеуге сатып алған болсақ, бұл бізді сол кәсіпорынның қызметі барысында сатып алынған құралдар және олар да бізге табыс табуға мүмкіндік беретін ресурстар. Міне, бізге табыс сол қызмет барысында құрылған және табыс табуға мүмкіндік беретін барлық ресурстар бұл кәсіпорынның шаруашылық құралдары деп аталады. Кәсіпорын қаражатының қалыптасуы белгілі бір шығындармен байланысты болады. Сондықтан кәсіпорын шығындарының құны болады. Осыған байланысты бухгалтерлік есеп құндық және заттай бірліктерінде көлемде, салмақта, сұрыптар өлшем түрлері бойынша және тағы басқа мәндер бойынша жүргізіледі. Кәсіпорынның енді құралдарын қарастырсақ, ол көп және әртүрлі. Сондықтан оларды жүйелеу және есепке алу үшін олар келесі сипаттамаларға сәйкес жіктеледі. Яғни кәсіпорынның барлық құралдарын, біз барлық құралдарын кәсіпорынның активтері деп айтамыз да. Сол барлық құралдары құрамы мен мақсаты бойынша, оның қалыптасу көздері бойынша бөлінеді. Кәсіпорындағы барлық, яғни жаңа шаруашылық барысында қабылданған, сатып алынған, яғни ары қарай жұмыс істеуге мүмкіндік беретін, яғни ары қарай табыс табуға мүмкіндік беретін барлық құралдары бұл активтер деп аталады және олар үшке бөлінеді. Өндірісте қолданылатын, айналымда болатын және айналымнан тыс құралдар. Өндірісте қолданылатын активтеріне оған негізгі құралдар жатады, яғни жер, ғимарат, машиналар, жабдықтар, көлік, яғни кәсіпорындар бір жылдан астам қызмет ететін негізгі құралдар. Сонымен қатар өндірісте қолданылатын ол бізде материалдар. Материалдарға бізде шикізаттар мен материалдар, жартылай фабрикаттар, отын, ыдыс, қосалқы бөлшектер және өзге де материалдар кәсіпорынға, яғни әрі қарай өндірісте дайын өнім болып шығаруға қажетті. Осының барлығы өндірісте қолданылатын материалдар деп айталады. Сонымен қатар аяқталмаған өндіріс. Яғни аяқталмаған өндіріс бұл қандай да бір өнімнің толық циклден өтпей жартылай өткендігі. Яғни жылдың аяғында біз есептеме тапсыратын кезде қандай да бір дайын өнім жартылай ғана дайын болып қалғаны келесі жылы жалғастырып жасалатын болса, біз оны аяқталмаған сол кезге дейін, мысалы сол кезеңге дейін, жаңа циклдың жартысына дейін кеткен шығындарды негізгі өндіріс шығынына қосамыз. Сонымен қатар бізде кәсіпорында айналымда болатын құралдар, яғни активтер бар. Олар кәсіпорындағы тауарлар, яғни дайын өнім сатып алынған тауарлар деген сияқты, ақша қаражаттары, банктегі ағымдағы шоттардағы, сонымен қатар есеп айырысу қаражаттары. Бұл біздің сатып алушылар мен тапсырыс берушілермен есеп айырысу. Яғни бұл да біздің кәсіпорынның құралдарына, бұл да активке жатады. Неліктен? Өйткені егер де біз тауарды сатып алушыға сатсақ, ол ақша келіп түскенше ол сатып алушылардың бізге дебиторлық бережағы болсын алды. Яғни дебиторлық бережақ бұл бізге бережақ. Бізге бережақ сомалар бұл біздің ресурстар, біздің құралдар болып саналады. Сондықтан бұл айналымда болатын біздің кәсіпорынның құралдары кәсіпорынның активтеріне жатады. Сонымен қатар бізде айналымнан тыс құралдар, яғни активтер бар. Бұл айналымнан шығарылғандар, бұлар өндірісте қолданылмайды, айналымда болмайды, бірақ бұл кәсіпорынның жұмыс істеу барысында құрылған немесе сатып алынған және де бізде
болашақта табыс табуға әсер ететін құралдар. Яғни оған материалдық емес активтер жатады. Материалдық емес активтер, олар да бұның барлығына бір жылдан астам қызмет етеді, негізде құралдар құсап, бірақ оның физикалық мәні мағынасы жоқ. Яғни бұл, мысалға, бір бет қағаз түрінде де болуы мүмкін де, олар лицензиялар, мысалға, біз бір жылдан астам уақытқа аламыз, яғни ол өндірісте қолданылмайды, айналымда болмайды, бірақ біздің болашақта табыс табуымызға көз құрал болып отырады. Сонымен қатар инвестициялар, егер де біз өзіміздің бір уақытша бос ақшамызды басқа кәсіпорынға инвестиция салу арқылы дивидендтер ретінде табыс алып жүрсек, бұл да біздің кәсіпорынның құралдары болып саналады. Сонымен қатар залал. Енді біз жаңа айтып өттік, да, негізгі құралдар дегеніміз бұл еңбек құралдары мен еңбек заты, ол өндіріс процесінің ажырамаш бөлігі болып табылады. Еңбек құралдарына адам жұмыс істейтін және жұмыс үшін жасайтын нәрселер жатады. Біз айтып өткенде ғимараттар, машиналар, көлік құралдары, компьютерлер деп. Бұлар кәсіпорынның материалдық техникалық базасын құрайды, негізгі құралдар. Сондықтан бір жылдан астам қызмет етеді. Сондықтан олар негізгі құралдар деп аталады. Материалдар жоғарыда айтылғанда еңбек заты өндіріске де қатысады, еңбек заты, бірақ өндіріске де қатысады. Еңбек заты бұл адам қажетті өнім алу үшін жұмыс істейді. Оған материалдар мен аяқталмаған өндіріс кіреді. Аяқталмаған өндіріс бұл өндірістің барлық циклынан өтпеген және есептің кезеңі соңында цехтарда қалған өнім. Дайын өнім бұл әлі шықпаған. Ал айналымдағы құралдар, біз айтып өттік жаңа тауарлар, е, біздің яғни жабдықтаушылардан либо өзіміздің қолдануымыз үшін сатып алынған немесе әрі қарай, біз жоқ, в основном бұл айналымда болғандықтан, яғни оны әрі қарай сатуға арналған тауарлар. Оның ішіне дайын өнім кіреді және сатып алынған тауарлар кіреді. Ақша қаражаттары бұл біздің кассадағы, банктегі ағымдағы шоттағы, банктегі арнайы шоттардағы ақша қаражаттары. Сонымен қатар біз дебиторлық бережақтарда айтып өттік, жаңа есеп айырысулардағы қаражаттар деп. Есеп айырысудағы қаражаттар бұл кәсіпорында немесе жеке тұлғада уақытша болатын, бірақ қайтарылуы, төленуі, немесе есептен шығарылуы тиіс, бірақ белгілі бір құжаттар болған кезде шығатын сол кәсіпорынның қарыздары мен дебиторлық бережақтары. Кәсіпорыннан зат сатып алған адам біздің дебитор болады. Кассадан ақшаны алған жұмысшы ол да біздің дебиторымыз болып саналады. Ол дебитор, яғни ол ақшаны алғаннан кейін бізге, мысалы сатып алушылар бізден товарды алғаннан кейін олар бізге ақша төлеуге міндетті болса, да? Ал біздің жұмысшылар, мысалы кассадан ақшаны алып қандай да бір шаруашылық құрал сатып алуға ақшаны алған болса, ол келіп құжатты, сол ақшаны жұмсаған құжатты, дәлелдейтін құжатты тапсырғанға дейін біздің дебитор болып саналады. Так, не, дебиторлық бережақтың біз бірнеше түрі бар дедік, жаңа айтып кеткенде сатып алушылар мен тапсырыс берушілер мен де есеп беретін тұлғалар мен есеп берілген аванстар, егер біз аванспен, яғни алдын ала төлем берілген сәттен бастап тауар түскенге дейінгі кәсіпорын ақша, мысалы аванс, ол кәсіпорын меншігі болып қалады, сондықтан бұл бізде дебиторға жатады. Және де басқа да дебиторлық бережақтар. Басқа да дебиторлық бережақтар ол қандай кезде бізде туындайды, яғни бізде бір қоймада тексеру жүргізіліп, түгендеу жүргізілсе және сол қоймада жетіспеушілік анықталған болса, ол материалдық жауапты тұлға табылғанға дейін, яғни кінәлі адам табылғанға дейін, бұл біздің басқа да дебиторлық бережақтар болып тұрады. Немесе жұмысшылар табылғаннан кейін де басқа да дебиторлық бережақтар болып табылады. Так, айналымнан тыс құралдар бұл жаңағы материалдық емес активтер дедік, да? Бізге бұл лицензиялар, бағдарламалар, патенттер, солар жатады. Инвестициялар, яғни біз дивиденд алу мақсатымен басқа да кәсіпорынға, кәсіпорынның бір активтерінің бір белгілі бір бөлігін сатып алған болса. Так, осымен сабағымыз аяқталды. Назарларыңызға рахмет, сау болыңыздар.